Елордада рәміздер күніне орай авто шеру өтті. 28 женгіл көлік пен 28 мотоцикл көк туды желбіретіп, қала көшелермен жүріп өтті. Мемлекеттік рәміздер алаңынан бастау алған мерекелік керуен отан қорғаушылары монументіне дейін жүріп өтті. Сондай-ақ волонтерлер Ұлы Отан соғысының 75 жылдығына орай батырларға тағзым етіп монументке гүл шоқтарын қойды. Қалалық жастар саясаты басқармасы ұйымдастырған бұл шара Есіл жағасында жалғасады. Онда волонтерлер тобы мерекеге орай қайықпен 28 шақырым жүзіп өтпек. Кез келген азамат жай жүргеннен қарап, қолына ту ұстап жүрсе, атқа мініп жүрсе, әлбетте оның айбыны өседі, жаңаша рух алады. Көшеде жүрген азаматтарға да былай қарасаңыз, ол біздің рәміздерді көрсетуге, жаңа деңгейден шығаруға, сосын өлеңдетіп, гимндетіп алдынан өткендер меніңше жаңаша сеп береді деп ойлаймын. Сонымен қатар енді карантиннің кезінде еңсесі түскен азаматтарға да еңсесін тіктеуге, мемлекетіміздің рәміздерін көрсетуге жаңаша сеп деп ойлаймын.